Иконхал қауылының маданият үйінде әр күн саздың, қобыздың сеслерін, балалардың таусыларын естіпе болады. Яратушылық құлық иконлер әм кішкелері арасында дайымда қайнауларды. Маданият үйінің басшысы Мұратхан Меджитовна Туркменова яратушылық ісіне саулы яшауын бағыслаған адам. Көплеген иллардың бойында ол өз халқына, өз ноғайына, өнершілігін сауғалап, ноғайдың атын қайырды дайыттырады. Қанығысылы қасиеті, туған ноғай халқын сыйлауы, халқтың маданиятын байытуға ұмтылысылығы оның дайында үйрек түбінде. Келедер, балалар көрдіңіз өзіңізде бұғын, бізде балалар бек көп. Менің алтын шашардан басқада бізде ентеде екі коллектив, ансамбль Алтынай, ансамбль Юлдыз. Салуайын бірге санасаң, бізде бір 100 бала бар. Но аманда құры қызлар. Бек бізге келеге деяслар. Сомрадымызға біз ете алмай байратырмыз. Балалар сүйініп келедер. Қыз балалар ойнамада сүйеділер. Ерламада сүйеділер. Бек көп бізде зегенлі балалар. Оғыр көтіре бір урокты да қалдырмай кемей сүйетан балалар. Икон старшы группам уже көргесі сөзіңіз. Балаларым көтіре бек арқаларын слапта біледілер. Бек көверді балаларым ойнағанлар, ерлағанлар, өздерін кішкелей көрсеткенлер. Салуай районда 13 жылдан бері, 2013 годтан бері Салуай отчетный концерттерде болғанлар. Республикада неше бір қайта ярдан басып қосылғанлар концерттерге икон балаларым. Балаларым участвовать еткенлер драйвта, не по военным песням. Үшінші мест алып келгендер, ашену икон республикада үшінші мест тағы да сүйінеміз. Балалар сөйтіп бек көп жерде районда, бек көп ярдам етеміз біздің школға. Саулай керек праздниктерді саулай көтеріп барамыз керек жерлерде. Маданиятқа, өнерге ауасылығы болған балаларды Мұратхан Туркменова сол сәт сезеді. Ол балаларда сазға, биюге сүйім сезімлерін кеплейді. Илдан илға алтыншаш ансамбльдің репертуары кеңейеді. Көплеген қарау конкурсларда, мерекелі амалламаларда, концертлерде, байрамларда қатынасып, алтыншаш өсі демірленеді. Коллектив түзілгелі бірінші күннен алып Мұратханның тек бір мұрады болған – ноғай халқтың бай яратушылығын көрсету. Ансамбльдің бары де етімсілерінде Мұратхан Туркменовадың үлесі айлақ икон. Ол ансамбльдің сапаты репертуар үстінде арымай ар күн сайын шалысып қаршегеді. Ойынларды салмаға оларға икон халқ ауылының маданият үйінің яңы құлықшысы, хореограф Алина Суюнова ярдам етеді. Айтпаға, әлік заманда балалардың тілегі мен ансамбль республика мүлетлеріміздің биулерін саладылар. Біздің балаларымыз, көтересі уже икон болған қыздарымыз бек болып білгісі келеді. Саулай ойынларды біздің Кавказдың. Білсін деймен, о лишний воля кто балаларға үйренсін, білсін деп сөйлемен бек разылығымды бергім келеді. Бізге келген явияс хореограф бек сона сүйінемен, өктем сүйімен Алина Александровна. Сол сөйле балаларымызды түзетіп, Салой ойынға да үйретіп бір ару дейінді келе атыр. Бейіл ендіксі біз бек ару ойында салсақ, менің икон мұрадым бар конкурсларда участвовать етпе, басқа аяқларда. Сол мұрадымға етсем, бек разы ойлақпан бейіл. Ну, вообще, я сама с рождения занимаюсь танцами, с, можно сказать, с 5 лет, с самого раннего детства. И я здесь замужем. И через у знакомых услышала, что в Дом культуры требуется хореограф. Долго не думая, я позвонила Мұратхан Меджитовне, мы с ней переговорили, назначили встречу. Ну и далее я пришла, мы познакомились с ней, с детьми, и так и начала я работать. Работаем уже 2 месяц, получается, с детьми. Дети прекрасные. За полгода, я думаю, можно вывести детей на сцену.
с качественно проделанной работой. Да, я знакома с ногайскими танцами. Мы танцуем и тугурок, и айланай, и узын. А так все танцы дети просят. Абхазский, горский, убыхский, такие эмоциональные танцы, танцы народов Кавказа. Ну, в основном все танцы. Алтын шаш көрүмлү вокал хореографиялык ансамбльди басылгыч класслардын балаларынан алып, иконлерге дейм ортакчылык этедилер. Каныгыслы ыс өз өмүсүн береди. Бүгүнлөрдө Алтын шаш ансамбли Ногай районунун эм республикадын көзү. Көплөгөн концерттерде бул балаларга турагалып кол согатылды. Өз халқына, санятына, маданиятқа қызмет қылуды Мұратхан саулы яшауының кие ысы деп санайды. Ем оның шалысуына есетілмей қалмады. Сөйтіп, көп иылық намыслы ысы маданиятты өрлендіруге ете таған қосымы үшін ердесіміз Қарашай Шеркеш Республикадың халқ ирауы деген өрмет атқа тиісленген. Мұнадай құлыққа кеймейе керек сондай адамларға о балалар сүйет аңдырға. Мен соғырдың бірісі орман деп білемен, балаларды бек сүйемен. Мен нардың ішінде көтере, нарды көп көрмесем, сағынаман балаларды. Я заман, бізде группа бар, алтын шаш деп, я заман балалардың қатерлерін сорайман, абалардың қатерлерін сорайман. Ярдамласып, бір-бірімізден көтере бір айел болып, біз бір праздникте қалдырманы балаларыман сауы атмечат етіп, міне мында мектепте сонтай жашаймыз. Икон сахнага шығару үшін адем балалар бүтінде өнөршілікпен карайтан балалардың киімі де тиісті болмаға керек. Ене сол яқтан бар затыңызда барым? Сау болсын, бізге бек ярдам еткен былтыр Любов Забиевна Итляшева. Сау болсын, бізім депутат Умалатов Володя Амрбеевич. Ода бек икон ярдам еткен. Құры бір қайта ту, екі қайта да маға ярдам етіп, сосы балаларға бізім Ноғай киімдерді тіккен бек разымыз, ат имени родителей көтере разылығымды білдіремін бек. Ұлы еңудің
мерекесі юқлайтағаны үшін ансамбрдың балалары қауға ерларында ерлайдылар. Сол зат үшін балаларға әскершілік киімлерінде тіккенілер. Кішкей балаларға Мұратхан Түркменова қайсы ердің да тематикасын сездіріп біледі. Бил, который мы заблесили с базом Хаугадн, Котлугана, Сексиньил, бил отчетный концерт Т, Сонага, Ярдамбу, Боляк Порде Плем, Сона, Серепле Бане, Местенгас, Кшкиники Салист, Камда Юритумен, Соман, Ир Хаугаднахнан, Керек, бил бзге программага, он нам баскада, Новайша, мне Айза Байсава Ирлада, Бауш Дешишики, Со Баладн, Новайша Ирлана, который бег Уктим Сюми, Имбег Сюинемен. Азырлаймыз отчетный концертке, Ноғайша да, Қауғаднақтан да тиісті ерлар. Жиенім ашы мне мында үйде ерлап жүреді постоянно. Соның үшін клубқа келді мне Мұратхан Меджидовнаға ерлап үйренді, үйренеді әнді. Ана соң қараймен ойнақсы да келеді. Алина Александровна солда ойнатып үйретеді мне. Үйде постоянно ойнап үйреді ашы, ойнап та, ерлап та үйреді. Кімге кеткен екен, үйіңізде ерлайтанлар, ойнайтанлар бар? Біреуде жоқ, үйімізде ерлайтанды, неде біреуде жоқ бізде. Қаймынау ішімізде біреу шыққан сөйтіп ерлайтан болып. На танцы я начала ходить 6 лет. Сама я из-за сестры начала ходить на танцы, потому что она ходила тоже очень давно, и я вдохновилась. Ну и сейчас я вот здесь стала солисткой Алтыншаш. И хочу больше всего поблагодарить Мұратхан Меджидовну, потому что благодаря ней я начала петь, танцевать и много чему всего научилась. Например, я люблю танцевать абхазский танец или горский, петь танец горного орла, это моя самая любимая песня и так далее. Я райду ойна маға, ерла маға. Мұратхан Меджидовна маға бек я райду, ол бек устады. Танцую, пою. А какие песни ты уже выучила? Огонь сердечки. Еще. Маленькие. И малячку. Маға бөтенді незат ярайды, мұна сізің алтын шаш ансамбль тек ерламайды ол. Вокально хореографический деп айтылатанында сол, ойнаған дейтеді, бейген дейтеді, әлбетте о бір құлықты, екі үш құлықты үйрігістесіз бірден. Ерлап та үйретес, ойнап та, бейіп те, аяғын алып та, қолын салып та. Солды да, со балларға, әне со үректен үрекке еткеріп білмей керек. Ердің манесін,
не затка бағысланған, а олар кішки-кішки деп қарайманда, мне уақ-уақ кішки-кішки баллар. Соғылықты қалай үріксіз, ене со не затынақтан ерлайтан сессін, мане версін деп. Балларды үйретпеге сөйле тұныш, сөйле код түресінің қолларында телефон, оларға текст айтсаң, мұнады елді үйренмейлік деп, баллар ятынан үйреніп келедер. Көрдіңіз өзіңіз ұста балалар көп ерлама сүйет аңда. Ну, амандала, ноғайша ерлатпа, біраз бізге қиын болған балаларымыз тілімізді мұтып барятыр. Сонан себеплі үйде тілеймен аталарына, аваларына сөйлеңіз бізім ноғай тілде. Балаларды ерлатпа бізге бек қиын болған. Бізден сүңде бізім елімізді алып кемейлік бізім ноғай тілімен балалар. Сонда себепті тілеймесіге көтеріңізге де, сосын ноғай тілді мұтпай көтеріңізде, үйретіңіз балаларыңызды ноғайша сөйлеп. Үйретемен өзім, мәне ақыртынан ерлап, телефонға, ватсапқа тасылап, мұнда үйреніңіз балалар деп. Үйреніп, у кого получается, сол үйреніп келеділер. Бұнлерді Туркменова тек яратушылық пен бақтысын байластырып қалмай, зегенлі балаларды да іздеп тауып біледі. Мұратхан халқын сүйеді, ем оныман өктемсейді. Мұрадым, ноғай халқымыздың өрленуі, оның маданиятының өсуі. Соның үшін қолымнан келген бар затты етпеш алсаман. Еуқтаға келейікте, бұрынғы ноғай аңларын язып, альбом шығарғым келеді, дейді Мұратхан.